40% болып жатыр ғой. Ура! Бірінші заказ түсті. Сағат 10-нан 50 кетіп жатыр. Короче, үшінші заказ қосып берші ана екінші заказымызға. Еврофармадан. Сағат деген 1:30 болды. 8 заказ, 7000 теңге таптым пока. Сағат деген 4 болды, 15 заказ жасап тастадым. Табыс примерно 16,5 теңге шығып тұр. Так, сағат деген 7-тен кетті, 7-те 10 кетіп жатыр. Жұмыс уақыты бітті. 21 заказ жасадым, қазір қанша шыққанын көрсетемін. 21 заказ, почти 24 мың тапқан. Плюс Яндекста 1618 теңге бар. Сонда общий табыс 25 мың теңге болып тұр ғой почти.